Су тасқыны басқан елді мекендерден эвакуацияланған тұрғындар алдағы президент сайлауында дауыс беру құқынан айырылмайды. Оларға басқа учаскеде дауыс беруіне құқық беретін есептен шығару куәлігі беріледі. Бүгін өзбекстандық делегациямен кездескен орталық сайлау комиссиясының төрағасы Қуандық Тұрғанқұлов президент сайлауына дайындық барысын баяндап берді. Оның айтуынша, дайындық жұмыстары жоспар бойынша жүзеге асып жатыр. Өзбекстан орталық сайлау комиссиясының мүшелері әріптестеріне алдағы науқанның сәтті өтуіне тілектестік білдірді. Біз Қазақстандағы сайлау заңнамасы халықаралық стандарттарға толығымен сай келетініне көз жеткіздік. Бүгіннен бастап елдегі сайлау учаскелерін аралап, олардың жұмыстарымен танысуды жоспарлап отырмыз. Жалпы Қазақстандағы саяси науқанның демократиялық жолмен әділ әрі ашық өтетініне сенімдіміз. Сондай-ақ орталық сайлау комиссиясының төрағасы Корея ұлттық сайлау комиссиясының мүшелерімен де кездесті. Кореялық делегацияда алдағы бір апта бойы сайлау учаскелерінің жұмысын бақылайтын болады.